Айтулы мерекеге орай бүгін елордада тәуелсіздіктің 25 жылдығы монумент ашылды. Көкке ұмтылған тұғырдың өн бойы тұнған тарих. 25 қыры 25 жылда жеткен жетістіктерімізден сыр шертеді. Салтанатты рәсімге елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып, ел жұртты ең қастерлі мерекемен құттықтады. Әріптесім Сәкен Сейітханұлы жалғастырады. Астананың аязына қарамастан бүгін Экспо 2017 ауданына халық көп жиналды. Баршасының көңілі көтеріңкі. Жұрттың жүзіне қарап бүгінгі мерекенің лебін сезінесің. Олардың қуанышы бірер минуттан кейін еселене түсті. Өйткені айтулы шараға қатысып тұр. Бұл көңіл күйдің жарасым табуы заңдылық. Өйткені 25 жылда елбасының бастауымен еліміз биік белестер мен асқар асуларды бағындырды. Сәлеметсіздер астаналықтар. Бүгін 16 желтоқсан дәл тәуелсіздік мереке күні. Осыдан 25 жыл бұрын Алматыда 16 желтоқсанда Қазақстанды біз тұңғыш рет тарихымызда тәуелсіз деп жарияладық. Соған мінекен бүгін 25 жыл болды. Ширек ғасырда қазақ елінің тасы өрге домалады. Халықтың әл-ауқаты әлденіп, тұрмысы түзелді. Оған сіз бен біз куә. Осы жылдар ішінде экономикамызбен бірге рухани дүниеміз байыды. Тәуелсіздіктің әрбір мерейтойы халықтық сипатқа ие болды. Мемлекет мерекенің кең көлемде тойлануына күш салды. Тіпті әрбір айтулы даталарда ескерткіштер мен монументтер ашып, сол уақыттың көрінісін ел жадына салды. Астананы Ақмолаға көшірген кезде ең алдымен ескі қаладағы алаңды игердік, қаланың ортасы деп ол жерде. Одан кейін сол жағалаудағы жаңа қала салғанымызда тақыр жерден бәйтерек орнаттық. Әлі күнге дейін қаланың символы болып келе жатыр. Халықтың барлығы сол жерге барғанды, жүргенді жақсы көреді. Бәйтеректен кейін Қазақ елі деген монумент орнаттық. Екінші алаңда 20 жылдығында Қазақстанның мынау мәңгілік ел деген триумфальный арканы аштық. Ал тәуелсіздікке 5 жыл толған кезде Алматыда алаңда біз тәуелсіздік монументін салған болатынбыз. Ал енді мына 25 жылдықта елдің есінде қалсын деп мына монументті орнаттық. Монументтің сәні келісті болу үшін мамандар бар жігерлерін жұмсаған. Тіпті арқаның ақ дауылына қарамай 3,5 айда құрылысты аяқтаған. Монументті қысқа мерзім ішінде тұрғызу құрылысшыларға оңай болған жоқ. Үйткені қатты дауылдар болды. Соған қарамастан біздің ұжым бар күшін жұмсап, жұмысты ұқыпты аяқтады. Мұның алдағы уақытта да жел мен дауылға шыдас беретініне бек сенімдімін. Себебі құрылыс материалдары өте берік және таза италиялық мәрмәрден тұрғызылды. Монументке қарасаң, көкке ұмтылысты байқайсың. Президент Нұрсұлтан Назарбаев бұл қазақ елінің биікке өрлеуін бейнелеп, 30 елдің қатарына кіруге деген талпынысты танытады деді. Қазағымның жерінде Сарыарқаның төрінде дәл бүгін тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналып ашылған монумент осы. Биіктігі 70 метр және 25 қыры бар. Аспанмен астасқан сол қырлар еліміздің ширек ғасырда жеткен жетістіктерін айғақтайды. Еліміздің жетістіктер жолы әлі жалғасады. Астананың ажары артып, әлемдік аренада сұлулығын ашады. Келер жылы дәл осы жерде Экспо 2017 көрмесі өтеді. Оған дайындық қарқынды жүріп жатыр. Алдағы уақытта осы жерден күмбездің күнсүйген ғимараттар бой көтереді. Осы орталықтың бірден бір символы тәуелсіздіктің 25 жылдығы монументі болады. Елбасы Экспо ауданында бұл монументтің салынуы тектен тек емес деді. Себебі келетін қонақтар монумент арқылы елдің 25 жылдағы жүріп өткен жолын көреді. Жалпы мынау Экспо дегенің қаланың бір ауданын салдырып, тіпті қаланың көркін өзгертейін деп тұр. Жаңа аудан, жаңа халық, жүздеген мың адамдар тұратын жер болады. Ары қарай өркендей береді. Кеше айтқанымды естідіңіздер, қаламыз болашақта 3 миллион тұрғыны бар ел болған кезде әр жерден әр түрлі орталық болу керек. Адамдардың жүретін жері болу керек, баратын жері болу керек, қыдыратын жері болу керек. Сондықтан әрбір дүние жүзіндегі астанаға ондай монументтер көпшілік жасамайды. Солай ғой. Сондықтан ал онда құтты болсын тәуелсіздік күні. 25 жылдыққа орнатқан монументіміз құтты болсын.
Осы атқарылып отқан жұмыстың бәрі тәуелсіздіктің арқасы. 25 жыл егеменді ел болғаннан бері елдігіміз артып, ырысымыз тасыды. Осы күніміз баянды болғай. Бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың және халықтың ортақ тілегі. Ал мерекеміз құтты болсын ағайын. Аман есен болайық. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Еліміз мәңгілік болсын. Қазақстан алға! Сәкен Сейітханұлы, Әлібек Әлиев, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.